қайырлы күн сіздермен бірге әйгерім менің каналыма қош келдіңіздер бүгін осындай үлпілдек жұп жұмсақ болып шығатын бауырсақтар дайындайтын боламыз алдымен менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар тіркеліп лайк комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар видеоны соңына шейін қараңыздар ең алдымен бізге осындай 250-200 елу сүт керек сүттің үстінен ә, сұйық майымызды қосамыз жиырма граммдай барлық толық граммдарын мен видеоның астына жазып кететін боламын сол жақтан қарасаңыздар болады қант қосамыз үлкен ас қасықпен үш ас қасық немесе төрт ас қасық және де дрож қосамыз бір ә, жарым ас қасықтай тұз қосамыз бір қасық және де қаймақ қоссаңыздар болады қаймақтарыңыз жоқ болса қаймақ қоспасаңыздар да болады ол өз қалауларыңыз дрожждан бір жарым шай қосып жақсылап барлығын араластыратын боламыз массаның барлығы араласып ішінде барлығы осылай біркелкі болу керек жақсылап араластырып болған соң пищевой пленкамен немесе осындай крышкасы бар ыдысқа салып жылы жерге қойып қоясыздар бір 20 минутқа қойсаңыздар осындай қып көтерілетін болады қараңыздар дрожь деген керемет болып сол кезде қамырларыңыз өте жұмсақ ерекше болып шығатын болады тағы да бір рет араластырып жібереміз енді ұнның граммын айта алмаймын қанша салатын себебі енді ол қамырға байланысты қанша қамыр жай илейтін боласыздар мысалға сондықтан ұнды керегінше қоса берсеңіздер болады осындай ситадан өткізсеңіздер ә, көтерілу де тез болатын болады жақсылап араластырып үнемі Не, осы рецептпен дайындаймыз сіздер де дәл менің рецептім бойынша дайындап көріңіздер неке жиырма минутқа жылы жерге қойып қойдық көтерілді бір екі қайтара илеп ә, тағы да қойып қойсаңыздар болады сұйық маймен жай, жайсаңыздар да болады енді мен ұнмен жайдым қатты ә, мыжғыламайсыздар осы қалпы жай жай басып өйткені қатты зуала қылып жіберсеңіздер көтерілмей қалады ұннан аз ғана қостым ондай аса көп қоспай ақ қойыңыздар жақсылап осылай оқтаумен жайып аласыздар мен қатты ұм, ә, шет шеттерін жаямын және де мен қатты қалың қылмаймын себебі қалың болса іші деген қалың болып кетеді осындай бес миллиметрдей қылып жайса. жайсаңыздар болады жұқа болып жайса өте керемет ішінде ауа қалып өте дәмді болып шығатын болады үлпілдеп көтеріліп сондықтан мен ә, осылай жұқалау қылып жаятын боламын осындай стакан болса стакан немесе өздері арнайы қалып болса осындай дөңгелек қылып бауырсақтарды кесіп алсаңыздар болады қонақтарыңызға да ұялмай ұсына бересіздер және де екі үш күнге шейін бауырсақтарыңыз қатпайтын болады қараңыздаршы осындай қызып тұрған майға салып аламыз жақсылап менде енді ә, кіші көлемді болып қалды осы бауырсақтарым соның өзінде әдемі болып көтеріліп осындай болып шықты қызарғанша қызарғанша екі бетін ауыстыра отырып осылай пісіріп алатын боламыз ә, менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар достар тіркеліп алдағы уақытта менің каналымның қазақша контенттің алға жылжуына үлестеріңізді қосып кетіңіздер қараңыздар осындай дәм ерекше көтеріліп жұп жұмсақ үлпілдек бауырсақтарымыз дайын болды дәл менің рецептімен дайындап көрсеңіздер бір жасағаннан дәмді шығады сондықтан сіздерге кеңес беремін осы рецепт бойынша жасап көріңіздер қараңыздаршы ортасын бөлген кезде де ішінде ауа тұрады ауа тұрса өте керемет болып көтеріліп жұп жұмсақ болады мен отбасыма бала шағама қатты ұнады барлығын балаларым жеп тастады бір отырғанда мен ойлағам ертең Де алып қоямын деп бірақ бауырсақтарым қалмай қойды себебі дәмді болып шықты ғой ортасында осында ауа жұп жұмсақ болып шықты дәл осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер барлықтарыңызға рахмет